places unit 18 жерлерді де әртүрлі жерге байланысты тіркестерді үйренуіміз мүмкін. Қазір general place words жалпы жерге арналатын сөздер дейді. Мұнда деген сөз here, come here please, мұнда кел, өтінем. To me, to where I am, мен қайдамын сонда, иә? Here деген мұнда деген сөз. Have you ever been to Peru? Перуда болдыңыз ба? I'm going there in May. Мен онда майда баратырмын. Мен ол жерге май айында барамын дейді, иә? There дегеніміз онда, ол жерде. To another place, not here. Бұл жерде емес, басқа жерде деген сөз. Яғни, менің тұрған жерде емес, ол Перу туралы айтып тұр, иә? Келесі, I'm coming back from Vietnam in April. Мен Вьетнамнан сәуір айында қайта келемін дейді, қайта ораламын. Сонда returning here, осында оралу. To this place again, осы местаға, осы жерге. There are books and papers everywhere in the room. Бөлмеде барлық жерде, everywhere деген барлық жерде, бөлмеде барлық жерде кітаптар мен қағаздар дейді. In all parts, әр бөлімінде, all places, барлық жерде дейді. Келесі positions, позициялар бойынша, ненің қай жерде орналасуы бойынша сөздер. The top of the mountain, top дегеніміз, ол төбесі, төбесі, top деген сөз. The middle of the road, көшенің ортасы. The middle of, дәл ортасы деген сөз. Middle of, ортасы. The bottom of the glass, стаканның асты, bottom деген асты, төменгі жағы немесе. The front of the car, көліктің алды, front дегеніміз алды. The side of the car, side дегеніміз жаны, көліктің жаны. The back of the car, көліктің арты. Back дегеніміз арты. Жаңа байқасаңыз, back деген не еді? I'm coming back, мен қайта ораламын еді. Ал мына жерде the back of the car, back көліктің арты бұл жерде. The beginning of the book, кітаптың басы, beginning деген басы, басталуы деген сөз. Ал мына жерде the end of the book, end деген соңы, кітаптың соңы. Келесі left and right, left сол жақ, right оң жақ. Мына адамға қараймыз, мына оның оң қолы, мына оның сол қолы. His right hand, his left hand. On Main Street, there is a pharmacy on the left and a restaurant on the right. Басты көшесінде, немесе оларда сөйтіп айтылады, бізде мысалға, мына жерде көшенің аты дейік, Абай көшесі дейік, Абай көшесінде аптека сол жағында және ресторан оң жағында. There is a pharmacy on the left and a restaurant on the right. The home and away. Home деген үйде, and away деген алшақта деген сөз, алыста деген сөз, үйден алыста яғни, иә. Is Mary home? Mary үйде ма? Немесе, is Mary at home? Mary үйде ма? Бұл жерде in her house, өзінің үйінде ма? Apartment бөлмесінде, квартирасында ма дейді? Apartment, квартира. No, she's out. Жоқ, ол сыртта деген сөз. Ол сыртқа шығып кетті деген сөз, out деген. Shopping, дүкен аралауға кетті ма? At work, жұмыста ма? At school, мектепте ма? Немесе басқа жерде ма? Жалпы ол үйде емес, сыртта деген сөз. She's out деген ол сырт кетіп қалды деген сөз. Шықты деген сөз дейді. No, she's away. Ол кетіп қалды деген сөз. Бұл да бұл жерде in another town. Away деген бұл жерде басқа қалада деген білдіреді. City or country. Басқа қалашық, басқа қала немесе басқа мемлекетте деген білдіреді. Сонда жұмыстағы бір қызды сұрасаңыз, she's out десе, ол шығып кетті деген сөз. Ол туалетке шыққан болуы мүмкін немесе басқа жерге шыққан болуы. Ал she's away дейтін болсаңыз, ол қалада емес, командировкамен басқа қалаға кетіп қалды немесе қыдырып басқа мемлекетке кетіп қалды, иә? She's away. Енді no, she's out of town десе, ол қаладан кеткен дейді. Яғни ол басқа қалада. Тоже командировкаға кетіп қалған кезде осы осы тіркесті қолданады. She's out of town, in another town or city. Бұл басқа қалашықта немесе қалада. Town деген кіші қалашық, city деген үлкен қала. Мысал үшін town деп Сарағаш, тағы да Арыстарды айтатын болсақ, Арыс қаласы кішкентай қалалар болады. Ал city деп үлкен Астана, Шымкент, Ақтау деген сияқты үлкенірек қалаларды айтамыз. Mary is going abroad next year. Келесі жылы Mary шетелге кетеді. Abroad дегеніміз шетел, иә? За граница деген сөз. To another country. Басқа мемлекетке деген білдіреді. Abroad. Кейінірек үйренесіздер, ол сөзді айта салайын. Overseas, шетел деп, overseas деп айтады. Себебі Англия байқасаңыздар, теңіздерінің жаңағы шетте орналасқан, иә, ол мемлекет. Картада қарасаңыз, сол мемлекет
şirte orlaşandıktan can canın bari su suda za granitsa deyip o abroad demey olar overseas degenini de koldanat o şetel degenini bildiredi o jerde de nemese Amerikanı karasanız AQŞ'tan Evropa'ya ketetin bolsa nemese Aziya'ya ketetin bolsa тоже muhittan ötü kerek solar overseas deyip aytadı ya muhittin teñizinin ar jağında degen sıyakta mağınada ketet olar barlığı şekara degenini bildiredi ya за границы, яғни басқа шетелде деген білдіреді. Жаттығуларды орындайық. Fill in the blanks with here or there. На бос орындарды here, мында, there, анда деген сөздерді қолдана отырып толықтырыңыз дейді. Ал пауза басып дәптерге орындайық. Орындадыңыз ба? Орындамасаңыз орындаңыз, паузаға басып себебі мен қазір жауабын айтайын. Енді жауабы 1-ге here, 2 there, 3 here, 4 there. Yeah? Осы жауаптары. Енді үлгермей жатсаңыз, бірнеше рет тыңдаңыз. Егер де мүмкіншілік болып жатса, скорсты жай қойсаңыз болады. Жалпы мен кәдімгі сөйлеу тілінде жай сөйлеп отқан жоқпын. Себебі видеоны көрушілер кішкентайлар болуы мүмкін, үлкендер болуы мүмкін, немесе жай қабылдайтын, немесе тез қабылдайтын адамдар болуы мүмкін. Ал мен жалпыға ортақ тез қабылдайтын қылып жатырмын, себебі тез қабылдайтындар зеріктім деп қашып кетпейді, ал жай қабылдайтындар видеоны бірнеше рет тыңдап тез қабылдау дағдысы дамиды деп сенемін. Енді келесі тапсырма 18:2 complete the sentences. Сөйлемдерді толықтырыңыз. Бірінші, екінші сөйлемеген сондағы. Мысалға home October 23. Октябрьдің 23-іне кетті, я? Paris Парижге келді. Енді November 6 ноябрьдің 6-сына Парижден кетті, үйіне келді, я? Так, там мындай орындар бар екен. Restaurants дейді. Мына жерде ресторандар. Оң қол, сол қол, on the right, оң қол, on the left, сол қол деген сияқты тіркестерді қолдануыңыз мүмкін. Енді мына диалогтарды толықтырыңыз, пауза басып. Орындадыңыз ба? Орындасаңыз керемет. Енді жауап береге. Бірінші жауабын айтайын. Орындамасаңыз пауза басып дәптерге жазыңыз. Енді жауабы she is coming back from Paris. Немесе, she is coming back home from Paris десек те болады, иә? Келесі, екіге айтатын болсақ, yes, there are restaurants everywhere. Иә? Немесе, yes, there are restaurants all over десек те болады, иә? Барлық жерде деген білдіреді. Енді үшінші жаттығу, mark the positions on the tree and on the bus. Мына тал мен автобустағы позицияларды бит-бит белгілейсіз ғой, короче. The top of the tree. Мына жер деген сияқты, иә? Енді the bottom of the tree. Қай жер? Пауза басып орындаңыз. The bottom of the tree. Мына жер мысалы, иә? Осы сияқты түгел орындаймыз пауза басып. Енді жауаптарын айтайын. The front of the bus. Мына жер. The side of the bus. Мына жаны. The back of the bus. Арт жағы, иә? Жақсы, енді answer the questions about yourself and about the book. This book. Енді осы кітап туралы және өзіңіз туралы мәлімет беріп, мына сұрақтарға жауап беріңіз. Пауза басып, осы сұрақтарды оқып, жауап беріңіз ағылшын тілінде. Жақсы, орындасаңыз өте керемет. Енді келесі 18:5 fill in the blanks without, away, out of town or abroad. Енді мына бос жерлерді мына сөздермен толықтырамыз. Out сыртқа, away алысқа кетіп қалды деген сөз болды. Out of town қаладан кетіп қалды деген білдіреді. Or abroad за границей кетіп қалды деген сөз, иә? Ал пауза басып толықтырып жіберейік. Енді жауабы 1-ге abroad, 2 out, 3 away немесе out of town десек те болады. 4-ке away немесе abroad десек те болады. 3 пен 4-ке 2 мүмкін жауап бар, иә? Керемет. Жақсы, онымен сабақ аяқталды. Келесі сабақта 19-ні үйде өтеміз.